шаршы тапқан метр адам. Жерде укроп дей ма, Мысалы, соны егіп укроп қойсаңыз, қасында помидор егіп қойсаңыз, огурцыңыз бар жағы тағы. Сол сияқты Жақсы. көкөністерді. Бұны айланып келген кезде, көрдіңіз ба, дүкеннен, магазинде ештеңе сатып алмайсыз, өзіңізден шығады ғой. Қызығушылық меніңше осыдан артады. Осыны айта беру керек шығар көп жерде, отырған жерде, жүрген жерде, тұрған жерде, бас қосылған жерде осыны айта беру керек, ауылда үлгі тұтып. Мен Айт. енді мынау әлеуметтік желіде, жаңағы Инстаграм, Фейсбук, Ютуб, кішкене каналдарым бар өзімнің жеке. Сол жерге салып отырамын тірліктерімді. Мына өзіміздің еліміздің әр жерінен хабарласып сұрап жатады, білмегендерін сұрап жатады. Әйтеуір білгенімізді бөлісіп, халыққа әйтеуір кішігірім болса да бір, қалай айтсам болады, мотивация дейді ғой, бір кішкене оятып саналарын. Осындай бір кішігірім жерден жұмыссыз жүрген болсаңыз егер, осындай табыс табуға да болатындығын бір көрсетіп жүрген бір нем бар. Өте дұрыс. Әлеуметтік желіде бөлісіп білгенімді. Маған енді өзіңе де таныс, осы студияға кірердің алдында сенің қасында бір жігіт болды. Ол жігітпен жай бір мүмкіндік тауып сұрастырған кезде, сен өзің Ордабасы ауданы, ол азамат Отырар ауданы. Отырар ауданының Шәуілдірдің жігіті екен. Сенің қасында жүргені сенен көп кеңес алып, сенің жасаған, яғни сіздің жасаған жұмыстарыңызды зерттеп жүрген азамат екен. Айта кетсең осында. Бұл Самат деген кісі, бұл кісімен әлеуметтік желіде, Фейсбук желісінде таныстық. Сұрап жүрді осыдан 1-2 жыл бұрын. Жаңағы істеп жатқан тірліктерімді салып қоямын ғой, жаңағы суретін, видеосын дегендей. Сол посттарымды қарап, жекеме шығып сұрады. Өзіңде бір есік алдында бір 50 соттықтай, 40 соттықтай жер бар екен, сол жерге бір егін ексем болады екен ғой деген бір ой келе бастайды да ол кісіге, жаңағы біздің жаңағы істеп жатқан тірлігімізді көріп. Сөйтіп ол кісі өткенде бір келіп кетті, шаруашылықтарын, тірліктерімді көріп, танысып кетті. Кеше де келіп, тағы да ақылдасып кетті. Бүгін қалаға келіп, енді ұрықтарын алып, жаңағы қиярдың арнайы көңдерін, жаңағы егетін сондай бір қалбырша ыдыстарын, соны алып, құдай қаласа, бүгін ертең уже бастайды, Алла бұйыртса. Күздік қиярды өсіріп, бір 20 соттықтай жерді көрмекші. Бұйырса, биыл Жақсы. жақсы болса, келесі жылы үлкейтеді ауқымын. Ісіне береке берсін дейміз. Бұл да өзіңнің жаңағы әлеуметтік желіге өзің жасап жатқан тірліктеріңді, істеріңді салғанның нәтижесі ғой. Соның нәтижесі. Иә, соның нәтижесі. Мінекей, көрдіңіз ба, жаңа өзің айтқандай, ауыл ел жерлерде бос жатқан жерлер өте көп. Өзің де дұрыс айтып кеттің, осы азғантай жерден еңбектенгенде не өнім аламын деп, сондай нәрсені ойлайды ғой. Ол бірден батып қалу мақсат емес, кәсіп содан басталады. Ақша, не дейді, теңге тиыннан құралады дегендей, ауласында шағын жер болса да, біріншіден өзі жейді, бала шағасы жейді, содан барып кәсіп бейімделеді ғой құр жатқаннан гөрі.